Көкпардан Азия чемпионы атанған құрама 10 миллион теңгені иемденеді. Сонымен қатар 16 келілік алтын жалатылған арнайы кубок табысталады. Бұл жөнінде ұлттық спорт түрлері қауымдастығының вице-президенті Бекболат Тілеухан мәлімдеді. Ертең басталатын құрлықтық біріншілікке осы спорт түрі жақсы дамыған 8 елдің құрамасы қатыспақ. Олар айналмалы жүйеде 5 күн бойы өзара мықтыны анықтайды. Жарыс жаңадан бекітілген ереже бойынша өтеді. Айта кетейік, Қазақстан көкпардан әлем тарихындағы алғашқы Азия чемпионатын өткізгелі отыр. Ұйымдастырушылар игі бастаманы тоқтатпай, 2 жылда бір рет өткізуді жоспарлауда. Халықаралық деңгейде Азия чемпионатын өткізуге қол құқымыз бар деп есептейміз. Неге десеңіз, тек қана осы көкпар сияқты спорт сақталған елдердің ішінде тұрақты даму, ел арасында тыныштық дейтін нәрсе Қазақстанда осы салтанат құрып отқан өзі үлкен жетістік. Соның арқасында біз жасөспірімдер арасында чемпионат өткіздік, Таразда биыл. Одан кейін мынау жастар арасында Қарқаралыда өткіздік. Одан кейін мынау ересектер арасындағы чемпионат бірнеше рет өтті.